Selamatsızlar mı okuslar? Bugünkü sabahta 9 sınıftan olimpiyada esiplerin çıkartın olamız. Da, bizge berilgen birinci esip, massası M1 dene tegiz horizontal jolning boyumen yükelsiz orın ausıra aladı. Oğan O nüktesinin, yani O horizontal osinin mağında yükelsiz aynana alatın tutas silindir türündegi massası M2 болатын шкиф бекітілген. Цилиндрге салмақсыз жүк оралған және T тең 0 уақыт мезетінде F күшпен тарта бастайды. Уақыттың алғашқы T секундында осы күштің атқарған жұмысын табыңыз. Тұтас цилиндрдің инерция моменті берілген I тең болады M R квадрат бөлінген 2. Яғни бізге берілген M1 берілген, M2 берілген, F күш берілген, T уақыт берілген, және инерция моменті берілген, 2-ден 1, MR квадрат. Біз анықтауымыз керек жұмысты. Так, бұл жерде массасы M1 және M2 денені қандай да бір орын ауыстырған кездегі атқарған жұмысты A1 деп алсақ, ал цилиндрдің айналған кездегі жұмысты A2 деп алсақ болады, иә? Яғни сонда бізде толық жұмыс A1 мен A2-нің қосындысына тең болады. A1 дегеніміз ол F көбейтілген S. Ал S деген бізде A квадрат бөлінген 2-ге тең болады, иә? Сонда F тең болады. F көбейтілген A квадрат бөлінген 2. Енді бұл жерде қандай F күш түсірді, соның әсерінен ол қандай да бір үдемен қозғалды, иә? Яғни F дегеніміз A жақшаның ішінде M1 қосылған M2-ге тең болады, иә? Тиісінше осы формуладан түрлендіріп үдеуді табатын болсақ, A дегеніміз F бөлінген M1 қосылған M2. Так, бірінші теңдеу болсын, екінші теңдеу, үшінші теңдеу, төртінші теңдеу болсын, иә? Енді төртінші теңдеуді екінші теңдеуге қоятын болсақ, бізде A1 дегеніміз F квадрат T квадрат бөлінген 2 M1 қосылған M2-ге тең болады, иә? Так, енді ары қарай. A2 бұл яғни цилиндрді айналдырған кездегі атқарылған жұмыс. Яғни бізде A2 тең болады M и дельта фиге, немесе фиге тең болады деп жазсақ болады, иә? Бұл жерде M дегеніміз күш моменті. Бізде M дегеніміз FR-ға тең, иә? Және бізде M дегеніміз бұрыштық жылдамдық арқылы жазатын, бұрыштық үдеу арқылы жазатын болсақ, E көбейтілген I деп жазсақ болады, иә? Так, бұл жерде I дегеніміз цилиндрдің инерция моменті, иә? Цилиндрдағы тұрған дененің массасы M2 болғандықтан біз бұл жерде 2-ден 1 яғни M2 R квадрат E бөлінген 2 деп жазсақ болады, иә? Сәйкесінше 5-ші формула болсын. Ал бізде 6-шы формула 7-8 болсын, иә? Так, 7-ші формула мен 8-ші формуладан бұрыштық үдеуді анықтап алсақ болады, иә? Так, 7 мен 8-ді теңестірсек, яғни 7 мен 8-ден FR тең болады M2 R квадрат E бөлінген 2 болады, иә? R квадрат пен R-ді қысқартсақ болады. И осы формуланы түрлендіріп бұрыштық үдеуді анықтайтын болсақ, 2F бөлінген M2 R-ға тең болады. Бұл бізде 9-10 формула болсын, иә? Так, енді бізде фидің мәнін есептейтін болсақ, фи дегеніміз ол бұрыштық үдеудің
t kvadrat bölünge 2'ye teng bolat ya. Biz burçtuk üdeydi taptık. O bize 2f bölüngen m2r'ye teng bolat. Oruna koyatın bolsak 2f köbeytilgen t kvadrat bölüngen 2m2r'ye teng bolat ya. 2 men 2'ni kısartsak bolat. Yani f t kvadrat bölüngen m2 r'ye teng bolat. Sakesinçe 11 formunda bolsun bu bizde. Tak endi ar qaray 7 jane 11 formulanı 6 formulaya koysak bolat da 7 men 11'de 6 formulaya koyatın bolsak a2'nin mänini tabuğa bolat. A2 degenimiz f köbeytilgen r köbeytilgen f t kvadrat bölüngen m2 r'ye teng bolat ya. R men R'de kıskartsak bolat. Sonda A2 degenimiz F kvadrat T2 bölüngen M2 M2'ye teng bolat ya. 12 teңдеу bolsun. Ta biz A1'ni taptık. A1 bizde 5 teңдеуде tur ya. Yani 5 12 teңдеулерді 1 теңдеуге қоятын болсақ A teng boladı. A1 қосылған A2 A1 деген bizde 5 теңдеуде. F kvadrat t2, t, to есть t kvadrat, bölüngen m1 kosulan m2 ya. Kosulan f kvadrat t kvadrat, bölüngen m2. Tak, ortak köbeytkiş bizde f kvadrat t kvadrat. Ortak köbeytkişti jakşan sırtına çıkıp jazatın bolsak, f kvadrat t kvadrat, jakşan içinde, bir bölüngen, tak bizde, 2 var altta ya. 2 M1 kosulgan M2 kosulgan 1 bölüngen M2. Yani eseptin cevabı osunday türde boladı ekimizde. Tak, arqara kelesi ikinci esep. Surette keltirilgen elektrlik Sulbağa 1'de 2 voltmetre, jene 1'de 2 ampermetre kosulgan. Ölçeu kuraldarının kursetkişleri kelesi mänderge teңдейді de. Yani V1 bizde 10 volt kursetip tur, V2 10.5 volt kursetip tur. I1 50 miliamper, I2 70 miliamper. Biz anıktauımız gerek rezistörün R kedergisin. Tak, endi mına jerde toktin bağıtın jazatın bolsak. Ajedan kanday da bir ay tok ketti deb esepteyik ya. I1 men I2 qosilib bizde I2'ni beredi ya. Sonda I'da anıqtaytın bolsaq I degenimiz I2 azaytılgan I1'ge teng boladı. Yani biz I tokti tabatın bolsaq bu bizde V2 bizde mäni berilgen 10.5 ya. Yani biz voltmetrin kedergisini anıktauımızga bolat. Voltmetrin kedergisini biz RV deb jazatın bolsak, RV degen bizde teng bolat. V2 bölüngen I'ga teng bolat ya. Al I degenimiz I2 azaytılgan I1. Sonra V2 bölüngen I2 azaytılgan I1'ge teng bolat. Ha, endi bizde esepin çarkında aytıldı. 2 birde voltmetr dedi. Yani 2 voltmetrinde kedergisi birde degen söz. Yani mınan kedergisi bizde RV bolsa, mınan kedergisi de bizde RV boladı. Yani biz mına jerden ağıp ötetin tokti anıktauımızga boladı. O bizde I V1 deb jazayık. I V1 degen bizde teng boladı. V1 bölüngen RV'ga ya. RV'nin mäni bizde bar. I V1 teng boladı. R'nin oranına koyatın bolsaq V2 bölüngen V1 I2 azaytılgan I1'ge teng boladı. Endi I V1 men mına jaqtan kandayda bir I R tok kelsin ya. Osı ekiñ eki toktıñ kosınısı bizde I1'ge teng boladı. Endi osı jerden biz tak, o yerden biz I'ni anıktaytın bolsaq, o bize I1
azaytılgan ay v1'ge teng bolat ya. Ay v1 degen bizde mınağan teng bolat. Sonda ay 1 azaytılgan v2 azaytılgan bölüngen v1 e jaqşan içinde ay 2 azaytılgan ay 1. Bizde r men v1 2 bir-birine paralel jalgangandıktan iki jerdegi kerneu bizde birdey bolat. Yani u r teng bolat v1'ge ya. Al bizde r rejistirdin kilergisi sonda v1 bölüngen ay r'ge teng bolat ya. Ay r'din oranına mänin koyatın bolsaq v1 bölüngen ay 1 azaytılgan v2 bölüngen v1 ay 2 azaytılgan ay 1 ya. Sonda qortundu formulan jazatın bolsaq v1 v2 ortak bölümge keltiretin bolsaq ay 1 v1 azaytılgan v2 jaqşanın içinde ay 2 azaytılgan ay 1. Yani rejistirdin kedergisini anıktaytın qortundu formula ya. Ta ar qaray bizge san mandir berilgen ornuna koyatın bolsaq v1 degen bizde yani 10'ga teng köbeytilgen 10.5 bölüngen ay 1 bizde 50 milliamper ya. 50 köbeyti 10'nın minus 3 derecesi de jazsak bolat köbeytilgen v1 bizde 10'ga teng azaytılgan v2 v2 10.5 ta jaqşan içinde ay 2 azaytılgan ay 1 ya ay 2 bizde 70 ay 1 bizde 50 azaytatın bolsaq 20 milliamper şıkadı ol 20 köbeyti 10'nın minus 3 derecesi. Ar qaray endi kalkulyatır men eseptep qarayk. Так, жуктап алганда 323 323 өлчөм бирлиги 10 болот, я. Ягъни жообу 323 10. Так, ар карай. Келеси 3-чү эсеп. Болат шарик 0.8 метр бийиктиктен жыйнагыч линзага кулайды жана аны шагады. Баштапкы убакыт мезетинде шариктен линзага дейинги аракачтык линзадан шариктин шын кескинине дейинги аракачтыкка тең болот. Шариктин жалган кескини канча убакыт бар болгон? Биринчиси де 10га тең дейт, э? Так, бул жерде бастап убакыт мезетинде шариктен линзага дейинги аракачтык жана линзадан шарик кескинине дейинги аракачтык дейт. Ягъни бастапкы мезетте бизде d мен f бири-бирине тең болот дейт, э? Бизде кандай жагдайда d мен f бири-бирине тең болот? Ягъни d 2f'ка yani 2 fokus arakaçlığına teng bolgan kezde bizde d men f bir-birine teng bolat, ya. Tam bul jerde jinagıç linza berilgen. Так, караймыз. Бастап кезде бул 2f каштыкта турду дейт, э? Яны мындай бир нүктөдө тур жана анын жалган шын кескин мына бетте пайда болот. Я, энди бизде ошо 2f'тан кай жерге дейин жалган кескин пайда болот бизде? Яны жалган кескин пайда болотун ара каштык бул d f'тен киши болгонда бизде жалган кескин пайда болот, э? Яны мына нүктөгө келгенден бастап жалган кескин пайда болот бизде, э? Энди бизге линза горизонталь эмес, вертикаль берилген. Сондуктан биз мынаны керисинче жазсак болот. Ягъни линза бизде былайынан тур.
линза керісінше былайынан тұр бізде. Мынау бізде линза. На F қаштық, на 2F фокус қара қаштық, ә? Яғни дене бізде мына нүктеден тасталды деген сөз, ә? И дене мына нүктеге жеткенге дейін, ә? Оның шіңкескіні алынады. Және осы нүктеден линзаға жеткенге дейін қара қаштық болады, ә? Мына қара қаштық бізде F-ке тең болады. А мына қара қаштық бізде тоже F-ке тең болады, ә? Енді так, мына ара қашықтықта оның жалған шын кескіні алынады. Ары қарай мына нүктеге жеткеннен бастап, мысалы, мынаны А нүкте дейік, мынаны Б нүкте дейік. Б нүктеге жеткеннен бастап жалған кескін басталады. Және жалған кескін бұл дене линзаға жеткенге дейін жалған кескін болады, иә. Сонда мына аралықты біз Т1 уақытта жүрсек, мына аралықта Т2 уақытта жүреміз деген сөз, иә. Так, енді осы жерден A нүктесінен линзаға дейінгі арақашықтық бізде 2F-ға тең. Ал B нүктесінен линзаға дейінгі арақашықтық бізде F-ға тең. Яғни T уақыттың ішінде дене A нүктесінен линзаға жетеді. Т1 уақыттың ішінде A нүктесінен B нүктесіне жетеді, Т2 уақыттың ішінде B нүктесінен линзаға жетеді. Яғни бізде жалпы T дегеніміз Т1 қосылған Т2-ге тең болады. Енді Tanı biz bulay anıttasak bulay ya. Yani h ten gt kvadrat bölünge 2 degen formuna kullansak bulay. Bırak bizde h ten orunda 2f belgen. Sonunda biz 2f ten bulat. Gt kvadrat bölünge 2 ya. Arğaray o şerden tanı tabatın bulsak. 4f bölünge g tübir astında bulay ya. Bu barlık vaxt. Енді Т1 табатын болсақ, тоже осы H тең GT квадрат бөлінген 2 деген формуланы қолдансақ болады, иә. Бірақ біз бұл жерде Т1 уақытта жүрген арақашықтық бізде тек F-ға тең болады, иә. G Т1 квадрат бөлінген 2. Түрлендіріп Т1 табатын болсақ, Т1 астында 2F бөлінген G болады, иә. Енді Т2 деген бізде T азайтылған Т1-ге тең болады, иә. Сонда Т2-міз Т1 астында 4F бөлінген G азайтылған 2F бөлінген G-ге тең болады, иә. Екеуі де Т1 астында. Так, бізде F дегеніміз D-ның жартысына тең, иә. Яғни мына жерден F-ті анықтайтын болсақ, D бөлінген 2. Яғни 0,4 метр. Так, Т2-ні анықтайтын негізгі формула. Ары қарай сан мәнін есептеп шығаратын болсақ, Т2 тең болады Т1 астында 4 көбейтілген 0,4 бөлінген G-ді 10 деп алайық, азайтылған Т1 астында 2 көбейтілген 0,4 бөлінген 10. Так, барлығын есептегенде жуықтап алғанда калькулятормен есептеп жіберейік. Nol bütün yüzden 12. Nol bütün yüzden 12 sekund degen cevap çıkardı. Yani jalgan keskin bar jogu nol bütün yüzden 12 sekund boyu bar boladı. Ar qaray oje dene linzaga jetip ülgeredi, ya. Tak, ar qaray 4-nchi esep. Horizontal serpmege tegis üsteldin üstünde massası 10 kilogram dene bekitilgen. Осы денеге серппе осының бойымен бағытталған 500 метр секунд жылдамдықпен ұшып келе жатқан массасы 10 грамм оқ тиіп тежеліп қояды. Осы кезде пайда болған тербелістердің амплитудасы 0,1 метр. Тербеліс периодын
анықтаңыз. Тербеліс кезінде координата мен жылдамдық қалай өзгереді? Бұл жерде импульстің сақталу заңынан бастасақ болады, иә? Яғни MV тең болады U M қосылған үлкен M, иә? Бірінші теңде болсын. Енді осы формуладан біз түрлендіріп U-ды табатын болсақ, MV бөлінген кішкентай M қосылған үлкен M. Бұл екінші теңде болсын. Яғни оқ массасы M денеге тиді, и ары қарай U жылдамдықпен қозғалады. Бұл U жылдамдықпен қозғалу оның ең максималды жылдамдығы болады, иә? Яғни бұл жерде максималды кинетикалық энергия, так, максималды кинетикалық энергияны W1 деп алсақ, ол бізде M қосылған үлкен M U квадрат бөлінген 2-ге тең болады, иә? Ал максималды потенциалдық энергияны 2 деп жазайық, ол бізде K A квадрат бөлінген 2-ге тең. 3-ші, 4-ші теңге болсын, иә? Так, ары қарай. Бізде максималды потенциалды энергия мен максималды кинетикалық энергиясы екеуі бір-біріне тең болады, яғни W1 W2-ге тең болады деген сөз. Енді біз екінші теңдеуді үшінші теңдеуге қойып, U-дың мән, W1-дің мәнін тауып алсақ болады, иә? Ол бізде M қосылған үлкен M көбейтілген U квадрат деген M квадрат V квадрат бөлінген 2 көбейтілген кішкентай M қосылған үлкен M-нің квадрат болады, иә? Жақшамен квадратты қысқартсақ болады. Сонда бізде W1 дегеніміз M квадрат V квадрат бөлінген 2 кішкентай M қосылған үлкен M-ға тең болады, иә? Енді потенциалдық энергия мен кинетикалық энергияны теңестірейік. Теңестіріп, біз серіппенің қатаңдығын анықтап алсақ болады, иә? Яғни M квадрат V квадрат бөлінген 2 M қосылған үлкен M. Так, тең болады. K A квадрат бөлінген 2. 2 мен 2 қысқартсақ болады. Осы жерде K дегеніміз M квадрат V квадрат бөлінген A квадрат. Жақшаның ішінде M қосылған үлкен M болады, иә? Енді бізде период, бұл жерде серіппе болғандықтан серіппенің периодын анықтайтын формуланы жазсақ болады. Так, ол бізде T тең болады 2 пи түбір астында M қосылған үлкен M бөлінген K-ға тең болады, иә? Сәйкесінше. Так, 5 6 7 8 9 10-шы формула болсын, иә? 9-ды 10-шы формулаға қоятын болсақ, 9-ды 10-ға қояйық. T тең болады 2 пи түбір астында. Так. M қосылған үлкен M бөлінген M квадрат V квадрат и бізде A квадрат жақшаның ішінде кішкентай M қосылған үлкен M деген жоғарыға шығарып жіберсек болады, иә? Мына мен квадрат деп жазсақ болады и A квадрат болады, иә? Яғни бізде T дегеніміз 2 пи бөлінген M V түбірден шығаратын болсақ, M қосылған үлкен M и көбейтілген A-ға тең болды, иә? Яғни период бізде 2 көбейтілген 3 14. Так, 10 грамм 0,1 қосылған 10 бөлінген 0,1 көбейтілген 500
көбейтілген амплитуда 0.1-ге тең, иә? Так, 1.26 секунд дейді, жоқтап алғанда 1.26 секунд. Так, енді циклдық жиілікті анықтайық, иә? Циклдық жиілік 2π бөлінген t, иә? T-ның орнына 2π мына мәнді алып кеп қойсақ болады, иә? 2π мен 2π қысқарады, ол кезде mv бөлінген m қосылған үлкен m көбейтілген a болады, иә? Так, яғни бізде циклдық жиілік 5 радиан бөлінген секундқа тең болады екен. Енді тербеліс кезіндегі координата мен жылдамдық қалай өзгереді дейді. X бойынша өзгеруі бізде A синус омега T X-тің уақыт бойынша өзгерісі бізде амплитуда 0.1-ге тең синус 5 T. Яғни бұл бізде координатаның өзгерісі, енді жылдамдықтың өзгерісін жазуымыз керек, иә? Жылдамдықтың өзгерісі омега A косинус омега T, иә? V T-ға тәуелділігі омега 5-ге тең, A 0.1-ге тең, сонда 0.5 косинус 5 T-ға тең. Екіншісінің жауабы. Біріншісі период, екіншісі X-тің және жылдамдықтың тәуелділік формуласы, иә? Осымен төрт есепте шықты. Бүгінгі сабақ осымен аяқталды. Сау болыңдар.